Депутаттар Астанада салынған су станциясының жұмысымен танысты. Жергілікті билік бұл станция қаланың сол жағалауын сумен толық қамтуға мүмкіндік береді деп отыр. Оған интернационал, Мичурина және сол жағалау толық кіреді. Осылайша Астанада су тапшылығы шешілет деген үміт бар. Суды тазарты фильтрден өткізіп отырасын станцияның қуаты тәулігіне 150 мың текше метрді құрайды. Жаңадан бой көтерген нысанға бюджеттен 58 миллиард теңге бөлінген. Астана тұрғындарының саны артқан сайын тұрғын үй кешендері де жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақ құсап салынып жатыр. Алайда үй салуға рұқсат бергенімен инфрақұрылым екінші орында қалуда. Салдарынан соңғы жылдары астаналықтар су тапшылығына тап болды. Өткен жылы әкімдік суды бекітілген графикпен берген кезі де есімізде. Судан сусаған тұрғындар көшеге шығып жолдарды жапқанды. Су проблемасы қаланың сол жағалауында бой көтерген тұрғын үй кешендерінде орын алды. Ал Астана су арнасы мұнша тұтынушыны қамти алмай қалды. Шек суды тартып, оны фильтрден өткізіп, барлық зиянды заттарды жойып барып тұтынушыларға жолдайтын. Бұл су станциясының құны 58 миллиард теңгені құрайды. Бұл дегеніміз 125 миллион доллар. Елордада бой көтерген су станциясына бас сұққан депутаттар заманауи технологиямен салынған нысанның бағасын емес, сапасына таңғалу керек деп отыр. Бұл заманға, осы заманға нағыз сай объект. Енді бізде кішкене не бар да осылай, ойына қаражат көп кетті деп. Қаражаттың көпшілігі емес, бұл сапасына қарау керек бірінші кезекте. Басқа көршілес мемлекеттің нелерін алып келсек, жаңа тетіктерін алып деп салсақ машиналарын. Онда ол қалай болады. Сондықтан алынып отырған ол жай емес. Мысалы, әр мамандар осы Алмания, Германияны елінің әрбір механизмдерінен шыққан машиналарына осындай тетіктерінен не деді қалай сапасына қанағаттанады сапасымен. Сондықтан айтайын деген бағасы туралы мен ештеңке айта алмаймын, бірақ та мынау салынған объект өте жақсы объект. Аталған су станциясы енді сол жағалаудың су проблемасын толық шешеді деп сендіреді жергілікті билік. Осы нысанды салған компания өкілі Еуропа, ақш және ресейдің технологиясын қолдандық дейді. Заказчиком проекта выступает акимат города Астаны. Жобаға тапсырыс берген Астана әкімдігі республикалық бюджеттен қаржы бөлінді. Біз 2021 жылдың қазанында станция құрылысын бастап, 2023 жылдың желтоқсанында аяқтадық. Бұл қаржыға тек станция нысаны ғана кірмейді. 17 мың шаршы метрді құрайтын құрылысқа 23 шақырымдық су тарту құбыры кіреді. Осы зауыттан сол құбыр арқылы Тұран көшесіне дейін тазартылған су жіберіледі. Ал ғалым және кәсіпкер Бейбіт Сұлтанбаевтың пікірінше, Астанада салынған үшінші су станциясының құны тым қымбат. Мысалы, тура осындай станция Қостанайда 3 жыл бұрын бой көтерген. Тәулігіне 100 мың кубометр су шығаратын станция 10 миллиард теңгеге салынған. Ал елордадағы үшінші су станциясы оның алдындағы екі станция сияқты ескі технологияны қолданады дейді ол. Ең бастысы, нысанның құрылысына конкурс өткізілмеген. 2021 жылы үкіметтің қаулысы қабылданған. Айта кету керек, бұл бұрынғы премьер-министр Асқар Маминнің қолы қойылған қаулы болатын. Онда мердігер, техникалық және авторлық бақылауда көрсетілген. Мемлекеттік сатып алулар туралы заңда мұндай қаулымен бір көзден сатып алуға рұқсат беретін норма бар. Аталмыш қаулы қызметті қолдануға арналған деген нұсқаумен қабылданған. Яғни бұл құпия. Сонда халықты сумен қамту мәселесі де үкімет үшін құпия болғаны ма? Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.